Францияда еңбек туралы заңға өзгеріс енгізу үшін әзірленіп жатқан реформаға қарсы наразылық шеруі өтті. Елдің премьер-министрі мен еңбек министрлігінің бастамасымен жасалған өзгерістерге қарсы шеруді елдегі студенттер ұйымдастырған. Оған қоса кәсіподақ мүшелерді реформаға қарсы Франция бойынша 140 наразылық шеру өткізу жоспарлапты. Заң мәтіні бүгін министрлер қарауына тапсырылуға тиіс еді. Дегенмен осындай қиындықтардан кейін құжатты министрлер қарауына тапсыру күні 24 наурызға шегерілді. Айта кету керек, халық арасында жүргізілген әлеуметтік сауалнама кезінде 10 адамның жетеуі жаңа реформаны қолдамайтынын айтқан.